Сәлем, құрметті достар, сіздермен бүгін 3-ші сыныптың 148-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы – есептер шығару. Бірінші есеп – шамалар үш бұрышына қараңдар. Төмендегі есептерді шығару үшін олардың қайсысын қолданасың? А есебі – аулаға ұзындығы 9 метр және ені 7 метр балалар алаңы салынды. Балалар алаңының ауданы қандай? Сонда бұл жерде ауданды анықтайтын формула қажет. Бұл екінші үш бұрышта орналасқан. Олай болса, сыны табу үшін А-ны В-ға көбейту керекпіз. Олай болса, бізде А 9 метр боп тұр, В 7 метр боп тұр. 9-ға 7-ні көбейтсем, 63 метр квадрат болады. Енді, А есебі бойынша, ауладағы бір орындықты бояуға 320 грамм бояу жұмсалды. Осындай үш орындықты бояу үшін неше грамм бояу қажет? Бұл жерде жалпы массаға, бір заттың массасына және де оның санына байланысты формула қажет. Сонда үшінші үш бұрышты қолданамыз. Сонда бізде формула жалпы массаны табу үшін біреуінің салмағын санына көбейту керек. Олай болса, жалпы массаны анықтау керек бізге. 320 граммды 3 орындыққа көбейтеміз. Сонда жалпы масса 960 грамм болады. Енді Б есебі. Бір банка бояудың массасы 180 грамм. Осындай, 4 банкада неше грамм бояу бар? Бұл да үшінші үш бұрыштағы формулаға байланысты. Жалпы массаны табу үшін біреуінің массасына санын көбейту керек. Яғни бір заттың массасына. Олай болса, жалпы массаны анықтау үшін 180 граммға 4 банканы көбейтеміз. Олай болса, 720 грамм болады. Сонда, екінші үш бұрышты А есебіне қолдандық, үшінші үш бұрышты А және Б есебіне қолдандық. Келесі екінші есеп, кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар. А есебі 75 теңгелік 6 дана шырын, 104 теңгелік 5 дана шоколадтың құны неше теңге? Яғни, осының барлығына қанша теңге төленді? Ол үшін 75 теңгені 6-ға көбейту керек. Оған қосамыз. Енді шоколадтың бағасына байланысты 104-ті 5-ке көбейту керек. Сонда жалпы 450-ге қосамыз. 104-ті 5-ке көбейтсек 520. Екеуін қосатын болсақ 970 теңге төлейді. Жауабы барлығы 970 теңге. Келесі А есебі сандары бірдей 125 граммдық йогурт пен 250 граммдық айран сатып алынды. Айранның жалпы массасы қанша? Бұл жерде йогурттың біреуінің салмағы 125 грамм, айранның біреуінің салмағы 250 грамм. Ал айранның жалпы массасы, яғни қанша айран сатып алғандығын білмейміз, бірақ сол сандарын қосқан кезде барлығы 1000 грамм болады. Олай болса, біз енді оның санын анықтау керекпіз. Ол үшін 1000 граммды 250 граммға бөлу керек. Сонда айранның қаншау екендігі анықталады. Айраннан 4-теу бар екен. Бұлардың саны бірдей дейді ғой, сонда йогурттан да 4-теу бар. Енді біз йогурттың жалпы массасын анықтайық. Ол үшін 125 граммды 4-ке көбейту керек. Олай болса, йогурттың жалпы массасы 500 грамм. Жауабы, йогурттың жалпы массасы 500 грамм. Келесі үшінші есеп, ауладағы теннис ойнайтын үстелдің ауданы 192 метр квадрат. Егер ені 8 метр болса, онда үстелдің ұзындығы қанша болады? Есептің берілгенін жазып алайық. Ауданы 192 метр квадрат. Ені, яғни В. 8 метр. Бізге анықтау керек ұзындығын.
А-ны анықтаймыз. Олай болса, есептің шешуі А-ны анықтау үшін ауданын еніне бөлу керек. Олай болса, ауданы 192, ені 8. Бөлетін болсам, 24 метр болады. Сонда жауабы ұзындығы 24 метр. Келесі төртінші есеп, суретке қара ауладағы құм салынған қоршаудың периметрін есепте. Қолайсыз ауа райында бетін жабатын материалды дайындау үшін оның ауданын тап. Бірінші есептің шартын жасайық. Ұзындығы 15 дециметр. Олай болса, А тең болады 15 дециметрге. Ені 9 дециметр. Олай болса, бұл В болады 9 дециметрге тең. Ал бізге табу керек периметрін, периметр деген сол қоршалған ұзындығы. Және ауданы. Ауданы дегеніміз жалпы осының бетіне қандай көлемде, аудан бойынша материал дайындау керек. Енді бізге бірінші периметрді табатын формула керек. Ол ұзындығы мен енін қосып 2-ге көбейту керек. Олай болса, 15-ті 9-ға қосамыз да, оны 2-ге көбейтеміз. Сонда 24-ті 2-ге көбейту керек, 48 дециметр болады. Енді ауданын есептейміз. Ол үшін ұзындығы мен енін көбейту керек. Сонда 15-ке 9-ды көбейтеміз, ауданы 135 дециметр квадрат болады. Келесі 5-ші есеп, кесте бойынша есеп құрастырып, оны шығар. Әлия 8 дана 45 теңгелік жай дәптер, 6 дана 64 теңгелік қалың дәптер сатып алды. Барлығы қанша теңге болды? Бірінші, жай дәптердің барлығы қанша болды, соны анықтау керек. Ол үшін 45 теңгені 8-ге көбейтеміз де, сонда жай дәптердің жалпы бағасы шығады, яғни құны. Енді қалың дәптерді анықтайық. Ол үшін 64-ті 6-ға көбейту керек. Олай болса, бірінші 45-ке 8-ді көбейтемін, 360 болады. Оған қосамын, 64-ті 6-ға көбейтсем, 384 болады. Енді жалпы бағасын анықтау үшін екеуін қосамыз, 744 теңге болады. Олай болса, жауабы барлығы 744 теңге. Бұл жерде құнын анықтайтын формуланы қолдандық. Құнын анықтау үшін бағасына санын көбейттік. Келесі 6-шы ай есебі, аулада балалар белтемірге тартылудан жарысты. Кестені қара, балалардың әрқайсысы барлығы неше рет тартылғанын тиімді тәсілмен есептеңдер. 3 рет тартылған, соның 3-ін қосу керек. Бірінші санатты анықтайық, ол 12 рет тартылды. Одан кейін 11 рет тартылды, одан кейін 18 рет тартылды. Олай болса, 12-ге 11-ді қосу керек, оған 18-ді қосу керек. Енді тиімді тәсіл бойынша есепте дейді, бірінші 12-ге 18-ді қосып алу керек. Сонда 30 болады, е? 30-ға 11-ді қоса саламыз, сонда 41 бола салады. Келесі, 17 қосу 16, қосу 13. Бірінші, 17-ге 13-ті қосыңыздар, сонда 30 болады. Оған 16-ны қоссаңыздар, 46 болады. Келесі, 16 қосу 14 қосу 17. Бірінші, 16-ға 14-ті қосу керек, 30 болады да, оған 17-ні қоссақ, 47 болады. Енді сұрақтарға жауап беру керек, балалардың қайсысы бел темірге көп тартылды. Ең көбі 47, олай болса, Қайрат ең көбін тартылған. Енді басқа балалар одан қаншалықты кем тартылды. Ол үшін Қайраттың тартылғанынан Санат пен Асқардыкын азайту керек. Бірінші Асқардыкын анықтайық. 47-ден 46-ны азайтсақ, бір рет кем тартылады. Енді Санаттыкын анықтайық. Ол үшін 47-ден 41-ді азайтамыз. Сонда Санат 6 рет кем болды. Келесі әй есебі осыған ұқсас өзің есеп құрастыр.
Енді қыздардың пресс жасауынан олардың қанша рет жасағандығын санайық. Бірінші әлия. Біріншісінде 22, екіншісінде 15, үшіншісінде 18 рет пресс жасайды. Олардың барлығын қосатын болсақ, бірінші 22-ге 18-ті қосайық, сонда 40 болады. Оған 15-ті қоссақ, жалпы 55 рет пресс жасайды екен. Енді анарды есептейік. Бірінші 13-ке 17-ні қосамыз, сонда 30 болады. Оған 20-ні қоссақ, 50 болады. Енді әсем. Бірінші 15-ке 15-ті қосайық, сонда 30 болады да. Оған 16-ні қоссақ, 46 болады. Олай болса, бұл жерде ең көп рет пресс жасаған әлия болады, 55 рет. Одан кейін анар, одан кейін әсем. Келесі 7-ші сеп, бірінші альбомда 26 фотосурет, ал екінші альбомда 32 фотосурет бар. Сері екінші альбомнан біріншісіне бірнеше фотосуретті ауыстырды. Содан кейін альбомдағы фотосуреттердің саны тең болды. Сері неше фотосуретті ауыстырды. Бұл 32-ден сонда азайтты ғой. 32-ден бірнеше фотосуретті алды. Белгісіз, бірақ оны қанша алғаны, сол үшін оны X деп алайық. Оны алды да бірінші альбомға салды. Сонда 26-ға сол белгісіз фотосуреттерді салды. Сосын соңында екеуі теңесті дейді. Екеуін сонда теңестіреміз. Бізде сонда осындай теңдеу пайда болды. Бұл жерде сонда 2X тең болады. 32-ден 26-ны азайту керек. Сонда 2x тең болады 6-ға. Енді x-ті анықтау үшін 6-ны 2-ге бөлу керек. Олай болса, x-іміз тең болады 3-ге. Сонда 3 суретті ауыстырған екен. Тексеріп көрейік. Бірінші 32-ден 3 фотоны алып қояды. Сонда бұл жақта 29 қалады. Және де 26-ға сол алған 3 фотоны салады. Бұл жақта да сонда 29 болады. Олай болса, екеуі теңесті. Міне достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.